Қазгидромет мәліметтері бойынша қаңтардың алғашқы 7 күнінде айлық жауын шашынның жартысы түскен. Мердігер ұйымдардың қызметкерлері қала көшелерін ақ-ұлпадан тазартуға жұмыла кіріскен. Жылдағыдан қалын түскен қар көлік қозғалысына да әсер етпей қоймады. Екінші апта қатарынан 5 мердігер ұйым қаланы қардан тазарту жұмыстарын жүргізуде. Бірақ ауа райы қолайсыздық тудырып жатыр. Айдың басынан ақ жауын шашынның айлық мөлшерінің жартысы түсті. Қар алдағы күндері де толассыз жаууы мүмкін. Силами подрядчиков работы проводятся. Мердігерлер жұмыстарын жасауда. Жақында біз түнгі уақытта ұйымдардың жұмысын бақыладық. Қала көшелерінде 200 адам және 181 бірлік техника еңбек етті. Жұмыс күндіз-түні жүргізіледі. Мердігерлер келісім шарттардың жоқтығының кесірінен қар бірнеше ай бойы жатқан кездерде болған. Мен қаланы ретке келтіру үшін 3 күн уақыт берем. Техника жеткілікті, бірақ жұмыс баяу жүруде. Маман тапшы. Сонымен қатар халықтан да көптеген шағымдар түсіп жатыр. Қозғалыс тек жолдарда ғана емес, сонымен қатар тротуарларда да қиын. Поставьте знак. Аулаларға белгі қойыңыздар. Қар тазалауда қала орталығындағы автокөліктер кедергі жасауы мүмкін. Егер де сондай жағдайға тап болсаңыздар, тәртіп сақшыларымен хабарласыңыздар. Ең алдымен ескерту жасап, тыңдамаған жағдайда заңдық шараларды қолданыңыздар. Эвакуатор шақырып, айыппұл салыңыздар. Облыс орталығының жолдарын қысқа күтіп ұстауға биыл 1,5 миллиард теңге бөлінді. Мердігер ұйымдар жолдар мен тротуарларды тазалаумен, сондай-ақ қажет болған жағдайда құм-тұз қоспасымен өңдеумен айналысуға міндеттелген. Гүлім Қажымқызы, Диар Ахметшин, Қостанай телеарнасы.